Нақты соның фамилиясы. Аты жөнін айтыңызшы. Ринат Саитов үкіметтің берілген уәдесіне жауапты адамды сұрады. Сәлеметсіз бе? Қазақстандағы соңғы ресми жаңалықтарды бірінші болып білу үшін лайк түймесін басып, арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Мәжілістің жалпы отырысында депутат Ринат Саитов вице-премьер Тамара Дүйсеновадан үкіметтің халыққа берген уәдесі уақытында орындалмайтын, оған кім жауапты екенін сұрады, деп хабарлайды ел-кезет ақпарат агенттігі. Тамара Қасымқызы, өзіңіздің баяндамаңызда барлық жоспарланған жұмыстар үкіметтің бақылауында екеніне сендіргім келеді дедіңіз. Менің де сенгім келеді, бірақ сене алмаймын. Өйткені өз сөзіңізде депутаттардың ұсынысы ескерілді дедіңіз. Менің сөзімді қаперіне алып жатқан министрліктің өкілін әлі күнге дейін көргенім жоқ. Әнеугүні ең болмаса міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды тоқтатар тұрайық дедім. Оны ешкім ескермеді. Бір апта бұрын тағы да Ақтоғай елді мекенінде Абай облысы Аягөз аудандағы ауыл ауруханаға жете алмай 1994 жылы жігіт қайтыс болды. Содан кейін сіз баға 15%-ға аспайды дедіңіз. Бұған да сену қиын. Елді мекендерді 2027 жылға дейін газбен қамтамасыз етеміз дейсіз. Мен бұған мүлдем сенбеймін. Себебі бір мысал. Алматы облысы Балқаш ауданы Бақанас елді мекенде осыдан 3 жыл бұрын құбырын бәрін тарқып қойған. Құбырлар шіри бастады. Газ әлі жоқ. 2 жылда жүздеген ауылды сумен қамтамасыз етеміз дедіңіздер. Бұларыңызда өтірік-ау, деді Ринат Саитов. Оның айтуынша, Аягөз аудандағы қарапайым 3 ауылды сумен қамтамасыз ете алмай отырғанына 10 жылдан асқан. Сонымен қатар, жайлы мектеп жобасы аясында 369 мектеп саламын дегенге де сенбейтінін айтты. Айбетпеңіздер, Астана-Алматы тас жолы келесі жылы бітеді дейсіздер. Қалбатау, Майқапшағай жолының бітпей жатқанына ғана қанша жыл болғанын білетін шығарсыздар. Осы орайда сұрақ, құрметті Тамара Қасымқызы, сіздердің жоспарлап отырған істеріңіз орындалмай қалса, жауапкершілікті кім алады мойнына? Нақты соның фамилиясы, аты жөнін айтыңызшы, деді депутат. Өз кезегінде вице-премьер Тамара Дүйсенова жұмыс істеліп жатқан жерде кемшілік болатын, оның бәрін жоққа шығарып беруге болмайтынын айтты. Қазір менің айтқан мәселелерімнің барлығын менің әріптестерім жанымда отыр. Қандай жұмыстар қабылдағандығы, оны қоғамда қалай қабылдағаны, жалпы бизнес қалай жасалып жатқандығын нарықтың өзінде көріп отырсыздар. Сондықтан барлық мәселе шешілмей жатыр, қаралмай жатыр деп айта алмаймыз. Бірақ жұмыс бар жерде кемшілік бар, адам бар жерде кемшілік бар. Кемшілік жоқ, барлық жерде керемет жұмыс істеп жатыр деп айта алмаймыз, деді вице-премьер.